Сәлем қыздар, қалдарыңыз қалай, көңіл күйлеріңіз қалай? Сіздермен мен Айнагүл Жаманбай керемет жаңалықпен келіп тұрмын. Сол үшін каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып, лүпіл басуды ұмытпаңыздар. Қыздар, 12 тамыз күні мен Нұр-Сұлтан қаласына келдім. Яғни ауылда мен кішкене жақсылып арықтап, және Нұр-Сұлтан қаласына келдім. 49 күн бойы мен артық салмақты жинаумен болдым. Яғни маған көптеген хаттар келеді. Маған арықтауға көмектесіңізші, тегін арықтатыңызшы, марафонға қатысуға ақшам жоқ, мен көп балалы анамын, мен студентпін, менде ондай қаражат жоқ, қалай арықтаймын, маған көмектесіңізші деген хаттар өте көп келгендіктен менің ойыма осындай YouTube каналда тегін арықтау марафонын жүргізсем екен, және ол пайдалы болса екен деген мақсатпен мен 49 күн бойы барлық тамақты жедім. Білесіздер, мен бұрын 30 келі салмақ тастадым. Енді маған жаңағыдай салмақ қосу керек болды. Бірақ менде көп салмақ қосылған жоқ. Ары кетсе бір 3-4 келі ғана қосылды. Дәл қазіргі таңда міне 64 келімен салмақты бастайтын боламыз. 64 келімен 21 күнде қалай арықтау керек, қалай тамақтану керек, қаншада тұру керек, қандай жаттығу жасау керек. Міне соның барлығын сіздерге тегін айтқым келіп тұр. Енді қараңыздар, алу заңдылығы бар және беру заңдылығы бар. Алу заңдылығына келетін болсақ, мен сіздерге тегін түрде барлығын айтамын. Енді сіздерден беру заңдылығы болсын, қыздар. Беру заңдылығы ретінде сіздер каналға тіркеліп, дәл осы видеоны арықтағысы келетін қыздарға жіберсеңіздер. Яғни арықтағысы келетін қыздарға бұл көмектесуі мүмкін. Сол үшін міндетті түрде каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып, және достарыңызбен бөліссеңіздер екен. Кем дегенде 10 досыңызға жіберсеңіз, оларға бір пайдасы тиіп қалады. Жалпы қыздар, менде арықтау марафоны ақылы түрде осы уақытқа дейін жүрген. Ақылы түрде жүргендіктен бізде куратор болады, кері байланыс болады, қатаң қадағалау болады, және күнделікті салмақ өлшеу, күнделікті тексеру, күнделікті не жеді, не ішті, оның барлығын бізде куратор қадағалайды, және ол жақтан мен де боламын. Арықтауға жалпы пайдалы ақпараттар, психологиялық тұрғыда жаңағыдай пайдалы видео сабақтар ол ақылы марафонда болады. Ал енді мен сіздерге осы YouTube форматта тегін арықтау марафон жасағым келіп тұр. Ол марафон қалай жүреді? Дәл осы YouTube'да жүреді. Мен каналымды жоғалтпамаңыздар. Жаңағыдай каналда күнделікті кешкі сағат 9-10 аралығында күнделікті не жедім, не іштім, қандай жаттығулар жасадым, соның барлығы сіздерге видео форматта осы YouTube каналда жүктеліп отырады. Сіздері тек қана осы YouTube каналдағы видеоларды қарап, бірме-бір жасап, үйіңіздегі бар өнімдермен тамақтану арқылы міне артық салмақтан арылу. Білесіздер, біз табиғи түрде семірдік, енді біз табиғи түрде арықтауымыз қажет. Арықтауға бізге ешқандай бат, коктейль, дәрі, еш нәрсе көмектеспейді. Тек қана тамақтануды дұрыстау, және дұрыс ұйқы болу, су нормасын дұрыс орындау, және тамақтанып жүріп арықтау бізге көмектеседі. Арықтау марафоны 2 қазан мен 23 қазан аралығында жүреді. Яғни ровно 21 күн бойы жүреді. 2 қазан сіздерге шамамен 21:00 мен 22:00 арасында видео салынып отырады. Соны жіберіп алмаңыздар. Күнделікті видеоны қараңыздар. Және 23 қазан күні сіздерге жаңағыдай видео отчет қалай арықтады, оның барлығы жіберіледі. Ал енді қараңыздар, қыздар, мен 49 күн бойы артық салмақты жинаумен болдым. Енді қараңыздар, менде мынандай майлар бар. Қазір камераны кішкене төмендетейін. Міне қараңыздар, менде кішкене майлар бар. Міне қараңыздар, 64 келімін. Менде талия осындай болып тұр. Мен салмақты міне белге бірден жинап тұрмын. Міне 59 күн бойы жинаған салмағым осы. Мен TikTok желісінде жалпы объемды, талияны барлығын өлшеген болатынмын. Менде грудь 89 болған. Ол видеоны міндетті түрде салуға тырысамын. Және міне жаңағыдай талия дейді ғой, бел, сол менде 81 болған. Ал іштің төменгі жағы менде шатаспасам 89 ба, 90 ба сондай болған. Ал бөксе менде 100 болған. Енді мендегі мақсат осы объемдарды кішірейтіп, жаңағыдай шамамен 21 күннің ішінде
5-4 келі салмақ тастау. Неге? Өйткені мен 30 келі салмақ тастағаннан кейін менде салмақ тастау процесі өте жай жүреді. Яғни объем кетсе болды маған қыздар, мен салмаққа мән бермеймін. Егер де сіз енді арықтап бастасаңыз, сізде салмақ өте жақсы кетуі мүмкін. Себебі біздің денемізде салмақ тастау барысында ең бірінші артық су кетеді, артық токсиндер, шлак токсиндер кетеді. Мен емізулі ана болғандықтан қыздар ешқандай да ашықпаймын, тек қана тамақтанып арықтау жолын бастаймын. Себебі жаңағыдай емізу арқылы емізіп жүрген соң ашығу арқылы ұстайтын болсаңыздар, шлак токсиндер бізге омырау арқылы балаға бару мүмкін. Сол үшін маған емізіп жүрген соң тамақтанып арқылы арықтау өте тиімді болып келеді. Тамақтану жүйесіне келетін болсақ, қыздар, дұрыс тамақтануда негізі көп адамдар 5 мезгіл тамақтанады, ал мен 3 мезгіл тамақтануды қолдап тұрмын. Себебі менде уақыт тығыз, жұмыс жасаймын, соған байланысты маған 3 рет тамақтану тиімді болып тұр. Яғни таңға, түскі ас, кешкі асты ішемін және су нормасын ішемін, солай арықтау жолын бастаймын. Егер де сіздің уақытыңыз болса, үйде отырған ана болсаңыз, онда 5 мезгіл тамақтануға болады. Ең бірінші тамақтану таңғы 7 мен 9-ға дейін, одан кейін жаңағыдай жүрек жалғау 10 мен 11-дің аралығында, түскі ас 1 мен 2-ның аралығында, және жүрек жалғау, одан кейінгі полдник дейді ғой, ол сағат 4 пен 5-дің аралығында, ал кешкі ас кешкі 7 мен 8-дің аралығында сіз тамақтанасыз. Бұл 5 рет тамақтану. Ал мен таңғы асы шамамен таңғы 7, 8, 9-ның аралығында ішемін, және түскі асты 1 мен 2-ның аралығында, кешкі асты сағат 7 мен 8-дің аралығында ішетін боламын. Яғни осылай 3 мезгіл тамақтану жолын сіздерге ұсынатын боламын, көрсететін боламын. Не жедім, не іштім, қанша граммен жедім, қандай тамақтарды жедім, оның барлығын сіздерге видеоблог ретінде түсіретін боламын. Ал қыздар, сіздерден маған қолдау қажет. Дәл осы қазақ тілді арнаның дамуына үлес қоссаңыздар екен. Жалпы айтқанда біздің қазақ тіліміз осы YouTube каналда жарқырап тұрса екен. Яғни мен сияқты диетологтар өте көбейсе екен, қазақ тілі арналар көбейсе, қаралымдары жақсы болса, жалпы айтқанда диетологтардың барлығы YouTube каналға шығатын болады. Қыздар, бұл арықтау марафонына кімдер қатыса алады? Артық салмақтан арылғысы келетін қыздар, емізулі аналар, босанғаннан кейін көп салмақты жинап алған аналар, және студенттер қатысса болады. 18 жастан астыңыз ба, онда артық салмақтан арылғыңыз келе ме, онда осы арықтау марафонына қатыссаңыздар болады. Қатысып жатқандарыңызды мен комментарий арқылы білетін боламын. Комментарийге жазып кетіңіздер, мен қатысып жатырмын. Және әрбір нәтижеңіздің барлығын комментарийге жазып кетіңіздер, қыздар. Сіздердің әрбір тастаған салмақтарыңызды көріп, мен қатты қуанатын боламын. Себебі, жалпы айтқанда, артық салмақтан арылған қыздар 100 грамм нәтижеге болсын, 1 келіге болсын қуана білу керек. Міне қуанғаннан кейін өздеріне жаңағыдай дофамин гормонын алады, әрі қарай шабыттанады, мотивациясы оянады, солай алға қарай жылжи береді. Сол үшін қыздар, әрбір нәтиженің барлығын осы комментарийге жазып кетіңіздер. Сіздермен болған мен Айнагүл Жаманбай. Келесі видеода жолыққанша, келесі видеода уже арықтау марафонның бірінші күнінде жолығамыз.